Ассалаумағалейкум достар, сіздермен бірге Исабек. Бүгін мен аккаунтқа обзор жасайтын боламын. Видеоға лайк, каналға подписка. Ендеше видеомызды бастайық. Енді мен аккаунтым 2018-де ашылған болатын. Сіздерге аккаунтымда не бар екенін қызықты деп ойлаймын, сондықтан осы видеоны түсіріп тұрмын. Енді достар, менде ондай көп скин жоқ, өйткені 2018-де бастадым. Сосын 2018-де бастағаннан кейін ол кездері вообще скин аз болатын. Кристалды жинау өте қиын болатын. Мұнда қазір енді Brawl Pass пен ранговый бойда смело жинай бересің ғой. Мұнда толып жатыр 5 кристалл. Енді мұнда аз, бірақ сонда да жинау мүмкіндігі жақсы. Тоже мұнда да жинау мүмкіндігі жақсы. Бұрын кристалды, кристалды тек сундуктардан түсіретін болдық. И то ол түссе ғана ғой. Сол кезде ғана солай жинаған болатынмын. Сосын 2021-де ойын тастап кетіп 2024-тің осы октябрьінде қайтып оралған болатым. Осы 2024-тің октябрьінде 3-4 ай өтіп кетті. Ол кезде менде 23.000 трофей болған болатын. Соннан 76.000-ға дейін көтергенмін. Ал енді достар, бірінші профильден бастайық. Профильде иконкада Мортистің скинінің авасы тегін берген болатын. Тоже скин алғанда осыны тақып қойған болатын. Боевой картадан Шеллидің мылтығы, сосын мына сары нәрсе силовой лигадан ба тегін берген болатын. Золотыға жеткенде соны алған болатынмын. Пинде Шеллидің олдой скинінің пині 2018-де берілген скин. Титулда тек Шеллиде және де Базлайтерде болатын, в общем, я бар. Никогда объяснять етінді өзім алуға тырысқанда емеспін. Шеллимен көп ойнағасын маған жету оңай болды. Ал Базлайтер просто временный байытыс болғасын ойнай бердім. Сондан алып алғам, в общем. Мына, в общем, украшениеде мынау лунная, мыналар енді смело әркімде бар шығар осылар. Сосын мифическийге дейін барғам, даже легендарныйға апармадым. Даже тырысқанда емеспін, в общем, осыған апарадым. Енді мынанда тырысып ойнадым, сол кезде енді легендарный лигаға дейін апарған болатын 2025-те. Енді қазір осы әдемі сияқты бәрінен қарағанда. Мынау әдемі, сосын мынау әдемі, бірақ мынау әдемі дауысы бар, сондықтан осыны таңдаған болатынмын. Ал енді аккаунт тағы да айтып күткенде 2018-де ашылған осындай аккаунт. Ал негізі мен біреуден алған аккаунтым тіпті ғой, өйткені мен аккаунтым банда бұрындары осы аккаунтпен ойнағам. Кірмегеніме 1180 күн болыпты осы аккаунтқа, өйткені мына аккаунт банда. Бұрында мен YouTube түсірген болатым, TikTok түсірген болатым. Кейбіреулер таниды мені. Танысаңыздар комментке жазып кетіңіздер. Мынау да тоже олдой скин 2018, олдой скин деп болған ғой. Олдой аккаунт 2018-де ашылған, мынандай. Еще ол кезде 9-шы сила екен. 10 силаға дейін көтерген болатымын. Мынағаш бұрынғы аккаунтым ғой. Мына аккаунт бан жатыр, енді қалай алсам болады екен білмеймін. Техпатершке жаздым, ала алмадым. В общем, сондай енді достар, сондай болып қалды. Енді мына аккаунт сондай профиліне. Ал енді байыстарымызды қарайық. Байыстарымызда Шеллиде өте көп скин, өйткені Шеллимен көп ойнағандықтан скиндердің бәрін алған болатын. Енді барлығынан ең әдемісі осы скин, маған осы скин ұнайды, олдой скин. Еще кейде осымен ойнаймын. Негіз мынаны да алғым келіп жүр, енді блингіге бұйыртса алам деген ойдамын. Сосын мынау енді тоже мынаны алу керек коллекция ретінде. Мынаның несі ғой, түсін өзгертіп тастаған ба, тек бірдеме енді. Мынаны 2022-де берген болатын, мынаны 2018-де берді. В общем, Шеллиде енді Олиде
дым скин жоқ енді менде, өкінішке орай. Айтпақшы достар, мына браулер өте имбовый, ойнауға кеңес берем. Но мен вообще жеңілген жоқпын, оған 0-ден бастап 1000-ға дейін көтергенде 1 рет болсын жеңілген жоқпын, тіпті ничьяда болған жоқ. Но имбовый енді. Енді чисто тиммен ойнағанда көтеруге болады енді осылай. Былай рандомдармен ойнаса енді осындай 79 винстрикке жеткізу мүмкін емес. El Primo'да тоже мынандай скиндер бар, мынаны білмеймін қайда түскен, мынау енді тегін түсті. Енді осы екеуі де әдемі, негізі мынаны тағып жүрмін енді. Mortis'те енді осы әдемі легендарный скин бар, сосын мынауындай, мынаны 10.000 монета алған болатынмын, мынау енді ең әдемісі. Сондықтан осыны тағып жүрмін. Кольтте енді тоже тегін скин, мынаны мен событиядан түсіріп алған болатынмын. Ал мынау бандитті әйтеуір 500 звездный андай не болатын, в общем. Звездный очки ма соған сатылған болатынмын. Сосын мынау да тоже тегін скин енді. Осыны тағып жүрмін, енді осы әдемі бәрінен пока. Ал енді болда мынау да тоже тегін скин, мынаны дроптан түсіріп алған болатынмын. Мынаны 2500 бұрында бір валюта болған, 2500 андай клановый война дейтін, сонан алған болатынмын. Арыстанды мынау тегін, бір ретте тегін беріп еді, қашан бір Суперсеннің 10 жылдығына сияқты вроде. Сонда тегін берген болатын. Мынаны 2500 звездный очкиге сатылған болатын. Қазір ол енді валюта жоқ. Ең әдемісі мынау сияқты. Бәрде нормально, негізі мынаумен жүре берейін, жақсы. Ал енді Брокта тоже дроптан түсіріп алған болатынмын. Розада испытаниядан өтіп, в общем, осыны алған болатым. Қазір мынау қателеспесем, мынау скин сатылмайды. Пиндары мынандай, мынау әдемі сияқты бәрінен қарағанда. Сондықтан осыны тағып жүрмін. Джесси де мынау тегін скин, китайский Brawl Stars асылғанда тегін берген болатын. Динамайк дегенде өте әдемі скин, мынау маған қатты ұнайды. Еще All the Way әдемі. Сосын Порте Майк дейді. Майк пысыжып, классический, романтик. Енді бәрінен қарағанда мынау әдемі сияқты, сондықтан осыны тағып жүрмін. Ал енді Рико да 2019-да берген тегін скин. Мынаны білмеймін, мынау да тоже тегін түсіріп алған сияқты, мынау да ранговый бойдан тегін алған болатынмын. Бәрінен мынау жақсы сияқты, осыны тағып жүрмін. Дэрилде Brawl Pass'тан бірінші этапта тұрған скин, сондықтан еще All the Way сияқты вроде. All the Way ма білмеймін, бірақ әйтеуір эксклюзивнан көп көре бермеймін, сондықтан осыны тағып жүрмін. Мыналарда тоже тегін берген болатын. Менде даже мынау жоқ бар ғой, қазіргі аккаунттарға осы бәрінде бар сияқты, тек менде жоқ осындай. Ол Карлда Brawl Pass'тағы скин, мынаны Brawl Pass'та алған болатын, мынаны қайдан бар екен білмеймін. Джекиде мына скин бар, 150 кристалл, оны блинге алған болатынмын. Және де мынау дейтін қайтсам звездный деп паңын. Зимний дроптардан тегін түсіріп алған болатын, елканы ашып. Өте әдемі скин, бірақ маған ұнамады. Мынаны тек чисто несі, эффект атаксы нормально, бұл қалғандары өте жаман. Сондықтан осы скинді алып жүрмін, тағып жүрмін. Бода енді мынау тоже тегін скин, өткені қазір мынаны 300 гемге алып, еще краскасын алу керек. Осыны алу үшін, ал менде даже тіпті основной скин несі жоқ. Өткені мынаны мен 10.000 звездный очкиге, звездный очки сияқты, соған алған болатым. Қазір ондай валюта жоқ, мынаны испытаниядан өтіп алған болатым. Мен әдемі скин, осыны тағып жүрмін. Эмзда тоже мына тіпті даже төртеуі тегін түскен болатын. Қайдан түскен белгісі, бірақ мынаны әйтеуір, мынау есімде әйтеуір. Бір событиядан дроп ашқам, сондан түскен болатын. Енді Студы тоже Хэллоуин скин, какой-то сундуктан түсіріп алған болатым. Пайперді мынаны ранговый бойдың дробынан түсіріп алған болатым. Өте әдемі скин, маған қатты ұнайды.
Фрэнк дегенде мен вообще Фрэнкпен ойнамаймын да, сондықтан скині да жоқ, дымы да жоқ. Маған вообще ұнамайды мынау бар ғой, бір рет көтеріп сосын вообще ойнамаймын бар ғой мына немен. Байтспен Биби дегенде 3 скин, мынау тегін, мынаны қайдан түскен білмеймін, бір жерден түскен шығар или сатып алған шығармын, есімде жоқ, если честно. Бея мынау тегін скин, дроптан түскен болатын, өте әдемі. Эдгар да тоже какой-то дроптан ашып түсірген болатынмын, нормально. Гиперзарядный ең қымбат скиндердің бірі. Грифте тоже жоқ, Громда тоже жоқ, Калита тоже бар екен ғой мынада. Ранговый бойдан түсіріп алған болатын осы скинде. Ал Куку Калетті білмеймін қайдан түсіріп алғанын, бірақ мынаны есімде әйтеуір жақында событиядан түсіріп алған болатынмын. Енді бәрінен енді новость әдемі сияқты, сондықтан осыны тағып жүрмін. Сэмді мынау скин, мынау тегін түскен шығар, енді білмеймін қайдан түскен. Ал Менди осындай скин бар. Сосын Маговая мынау Brawl Pass'ын скині, мынаны қазір блинкіге сататын шығар, бірақ мен мынаны Brawl Pass'тан сатып алған болатым, кәдімгідей 169 гемге сатып алдым. Мынау енді тегін скин, осы әдемі сияқты вроде, сондықтан осыны тағып жүрмін. Хэнкте дым скин жоқ енді, бірақ имбовый персин кәдімдер ғой. Даже мынау гиперзарядты шықпай тұрып имбовый перс болған, гиперзарядты шыққаннан кейін тіпті слишком имбовый. Анджела енді мынау тегін түсіріп алған болатынмын. Осындай сундук бар. Базлайтер болған кезде мына мыңға трофей жинап, мына қысыл сундукты ашқан болатым. Сол кезде осы түскен болатын. Шейд дым скин жоқ. Ал Тарада бір скин болатын. Нинза скин, оны блинги жинап сатып алған болатын. Мынау қайда скин екен білмеймін. Енді мына әдемі болсын, осыны тағып жүрмін. Джинде осы мынаны событиядан түсіріп алған болатын. Осы жақында болған события енді. Байронда осындай, Байронда тіпті скин жоқ екен ғой, мен вообще бар деп ойласам. Осындай скин деп ғой. Өзінің моделі ма қалай. Гавста Brawl Pass'ын скині. Мынаны қателеспесем олдой скин Brawl Pass'тың 3 сезоны ма, 4 сезоны ма, жоқ, 1 сезоны торговый гейл, 2-сі вольтты, 3-сі калет, 4 сезон сияқты, қателеспесем енді. Білсеңіздер комментке жазып кетіңіздер. Әдемі скин енді. Мынау тегін, мынау енді 169 кристалға алынған скин Brawl Pass'тан. Қазір енді ақша болып кетті, бұрын кристалл 169 кристалл болған. Базда скин жоқ, Евада тоже скин жоқ, өйткені вообще ойнамаймын. Вообще ұнамайды, но еще сиын силамен көтеріп тастаған болатын. Вообще жоламаймын браулерға. Ал Джанетте Валькирия дейді. Валькирия Джанет Brawl Pass'тан 169 гем. Соннан алған болатынмын. Бастерде тоже скин жоқ. Мынаны хоккейде көтерген болатын. Содан кейін мына браулерге вообще жоламаймын. Дак сосиска енді мынада тоже скин жоқ. Чакта да тоже скин жоқ. Енді мынаған жаман қызам енді кәдімде қатты қызам, бірақ енді мүмкіндігім жоқ енді осыны алатын. Енді кристалл жинау керек. Жақсы жинамасан да акциямен күтуге болады енді кристалл жинап. Енді бірақ оны алғаннан не пайда? Хэкпен вообще ойнамаймын. Хэк деп болған Чак. Ал Мико енді мына маймылда мына скин бар. Мынаны мен блинге сатылған болатын. Ал мынау тегін түсіріп алған болатынмын. Енді осы әдемі, осыны тағып жүрмін. Лилиде дым скин жоқ. Максимальный ранкқа көтергеннен кейін мынаған вообще жоламаймын. Спайкте 2 скин вроде. 3 скин, Спайк маски, онан енді қайдан түскен білмеймін. Мынаны тегін сатып алған болатын событиядан. Ал мынаны тоже тегін түсіріп алған болатын. Енді мынау жақсы. Айтпақшы, мына скиннің мынандай пейні бар, күлетін бар ғой, өте қызық, өте керемет. Сосын достар, менде мынандай не бар. Мынау вроде мына Сакураға бермей ма негізі мына? Неге менде бар екен, вообще түсінбедім, осыны бар ғой.
Ворнда легендарный скин, өте әдемі. Оны енді тоже тегін сатып алған болатын, 10 мың звездные очкиге. Леонда серебряный монетаға, серебряный скин монетаға алынған, 10 мың монета. Мекте ранговый бойда түскен тегін скин. Вольтта тоже какой-то дроптан түсіріп алған болатын. Мынау да тегін. Базалайтер шыққан кезде мынаны тегін айтсам ба, тегін берген болатын. В общем, енді мынау тегін берген болғандықтан мынаны тағып жүрмін енді. Честерде 30 кем скині. Мынаны қайдан түсіріп алған білмеймін. Хеллоуинский дроптан түсіріп алған шығармын енді. Ал Карделиус дейді. Енді мынау вообще ойнамайтын нем, білет көтеріп, вообще жоламай мына біраулерге. Вообще қызықпаймын, сол үшін негізі имбойы берс шыдышырлерге. Мен негізі шыдышым, бірақ мынаумен көп ойнамаймын, өйткені мынаны көтеру керек. Ачық даже звездный села жоқ. Қалай көтергенімді білмеймін бар ғой. Ал Китте тоже скин жоқ. Кензейде мына 30 кем скині тегін түсіріп алған. Барлиді осыны мен бүгін ақ түсіріп алғам. Бүгін түнде ойнап осыны түсіріп алған болатын. Осындай скиндер бар. Мына Supercell ID-да подключать еткенде береді. Қазір де береді шығар, енді қазір білмеймін. Мынау бар. Енді мынау әдемі деп ойлаймын. Маған осы скин қатты ұнайды. Ал Пенниде осы тоже бір скинді бүгін түсіріп алған болатын. Осы скинді енді мынау әдемі сияқты. Мынау енді какой-то несі ғой. Рангой бойдан түсіріп алған болатын. Мынаудың, короче, мынау подделка түрі ғой, түсін өзгерте салған. Жасыл түрі негізі қайтсам бат олдой скин. Сол әдемірек. Мынаны тоже бүгін тегін түсіріп алған болатын. Мына 3 браулерге тегін түсіріп алған болатын. Еще бүгін түсіріп алдым. Мынау өте әдемі скин, маған қатты ұнайды. Тіпті тегін түсіріп алған болатынмын. Рангой бойын дробынан. Пем енді мына Пеммен вообще ойнамаймын, бірақ мына 2 скин тегін түскен болатын, сондықтан мынаны алып жүрмін. Мынаның маған эффектісі, сосын анимациясы өте қатты ұнайды. Покода дым скин жоқ. Покода мына скинді алым келіп жүр енді. Бленги жинап алу керек енді. Солай, в общем. Енді Макста 2 скин, мынау енді әдемі ұнамайды. Әдемі емес деген. Мынау анимациясы бірде енді, бірақ мына эффектісі бар. Бірақ мынау вообще түкте ұнамайды, сондықтан мынаны таңдап жүрмін енді. Тикте мынаны 39-ға ма 49 кристалл сатып алған болатынмын. Нита да мына әдемі скин, мифический скин, осыны сатып алған болатын. 149 кристалл өткені мынау енді сатылмайды, сондықтан эксклюзивне болып қала бергесін осыны сатып алған болатынмын. Луда енді мынау Brawl Pass'та сатылған скинім, ал мынау какой-то дроптан түскен болатын. Енді мынау олдой скиндердің бірі Диа шақырып жатыр енді. Уақытша откровение ете тұрайық. Енді міне негізі әдемі скин. Еще пиндары бар, пиндары өте әдемі. Мынау екінші тұрған вообще токсичный және әдемі. Мынау тоже әдемі. В общем, мынаның бар ғой, пиндары өте маған қатты ұнайды. Дракода дым скин жоқ. Сенде де мынаны қашан түсіріп алған білмеймін, бірақ 1-2 күн бұрын түсіріп алған болатын. Осы жақында түсіріп алдым, үшін 1-2 күн болған шығар. Бонниде осындай скин, Хэнкте дым скин жоқ, Эмберде дым скин жоқ, Гейлда дым скин жоқ, Отисте тоже вроде жоқ. Ал 8 битте бар. Бірақ енді 30 кем тұрады, енді бірақ жоқтан шүкір. Виллоуда тоже скин жоқ. Мынандай скин бар сияқты, я. Өте жаман ұнамайды, өзінікін әдемі, сондықтан өзінікін алған болатынмын. Мипплда тоже скин жоқ. Мына Сквикте бар, но бірақ маған ұнамайды, сондықтан мынаны өзін таңдап жүрмін. Наниде бар, бірақ жаман, өте жаман, но сондықтан осыны таңдап жүрмін. Бейлда вроде бар, я бар. Өте әдемі скин. Кристалға акцияға сатып алған болатынмын. Берриде бар. Мынаны тегін событияда алған болатынмын. Мистер Пиде жоқ. Грейде тоже тегін скин. Мына эксклюзивный скиндердің бірі, сондықтан осыны алған болатынмын. Тегін бірақ событиядан алған болатынмын. Спраутта айтпақшы достар, мынаның авасы өте, иконкасы өте қатты ұнағасын алған болатын. Бірақ енді
мынаны алатын едім. Чисто негізі мынаның иконкасы үшін алған болатынмын енді. Даже тіпті мынау әдемі шығар мынадан қарағанда. Енді әркімнің вкусы әртүрлі, бірақ маған мына скин өте емес, енді ұнамайды. Гаста скин жоқ, Чарлиде 299 кристалдың скины, мынаны тегін алған болатынмын событиядан. Ларри и Лори Brawl Pass'тан алған болатынмын. Донат жасап алған болатын. Вроде скидкамен 1500 теңге сияқты. Сол үшін алған болатынмын енді. Мода скин жоқ. Перлда 30 кем скины. Мессиде мынаны событиядан тегін алған болатынмын. Это да тоже мынаны какой-то бір дроптан түсіріп алған болатынмын. Клензи енді мына шаянда жоқ. Мына Лолада да жоқ. Енді мынада тоже мынада бар екен ғой. Жоқ дейін деп отырған едім. Ал енді пеш для пиццы эш дейді. Енді мынаны мен 2500 клубный короче бір валюта болды әйтеуір 2500 клановый войнада. Енді оны алып тастады енді. Бірақ енді мынау әдемі сияқты, осыны тағып жүрмін. Осы әдемі. Ал енді достар, мен аккаунтым ұнады деген ойдамын. Мені клубыма кірсеңіздер болады. Енді 50 мыңнан қабылдап жатырмын қазір. Достар, айтпақшы, мені друзьяға болғанымды қаласаңыздар, маған друзья жіберіп қойсаңыздар болады. Бәріңізді қабылдаймын. Тек бір шарт, комментке атыңызды қалдырып кетіңіз, сосын маған друзья жіберсеңіздер болады. Мына, короче, Қазақстанның былай несіне кіресіздер, сосын байысты Шеллиді таңдайсыздар. Сонда мен 37-ші орында тұрмын екен. Мынаны енді пока Шеллимен ойнамайтын шығармын. Или былай іздесеңіздер болады. Мен айдиім осындай. Кызы Исабек деп тұр осы. Осындай, в общем, соған маған друзья жіберсеңіздер болады. Нормально. QR код қайтса. Осы или мынаны түсіріп маған, в общем, маған друзья жіберсеңіздер болады. Тек қана әйтеуір запросты енді танымайтын біреулер маған друзья лақтай береді. Маған енді оларды қабылдамаймын. Өйткені білмеймін енді. Сосын қабылдамаймын. В общем, комментке сіздер екеніңізді білу үшін комментке қалдырып кетсеңіздер болады аттарыңызды. Содан кейін қабылдайтын боламын. Ал енді достар, менің аккаунтым ұнады деген ойдамын. Енді мен аккаунтым нормально болса лайк басып кетіңіздер енді. Осындай пен енді тағы да көрсетіп кетейін. Осындай. Ал достар, видеоға лайк, видеоға коммент, каналға тіркеліп кетіңіздер. Егер мына видео ұнап жатса, тағы да видео салатын боламын. Ұнамаса енді білмеймін. Ойланып көремін, енді салайын ба, салмайын ба. Ал ендеше достар, бәріңізге сау саламатта, бақытты болыңыздар. Наурыз құтты болсын. В общем, солай енді, сау болыңыздар.